Соклап қолалмилар, Россия банкы, Татфон банк хам Интехбанк ұйышмаларының лицензияларын алған. Матурлық суд қайылды, Түбән Камылы 100 мінге бізену әйбірлері сатып алған. Құрай мұңының заманша яңғырашы. Роберт Юлдашев Түбән Камылар алдында шығыш ясады. НТР каналы өз ішінде уам итесіз, яңалықлар тапшыруын қарайсыз. Студияда Гүлия Ниғматуллина. Хайырлы кеш. Россия банкы бүгін Татфон банк хам Интехбанк ұйышмаларының лицензияларын алған. 3 марттан башлап, әлігі кредит ұйышмалары банк операцияларын башқару хуқуғынан мәхрум. Әлігі ең соңғы шекке жеткен чара федераль законларыны өтемеу негізінде қолданылған. Қазір ісе банк ішкенлігін конкурс бойынша идіреші яки ликвидатор белгіленгенше яңа жетекшілік башқарашақ. Тек оның кім болашағы белгісіз. Көп күні ұшырақта яңғын сөндірушілер ғадеттен тышқал болған орынға уақытында барып жете алмай. Себебі юл бойына қойылған машиналар. Шулай, беш қатлы йұртларда юл кеңлігі 3 метр ярымнан да кем болмасқа тиеш. Бейгірек бина терелерінде 4 метрдан артығырақ. Рейд барышында құтқарушылар қағыда бұзушыларыны фотоға тіркеділер. Оларға 1000 ярымнан 2000-ге қадар штраф яны. Бизену әйбірләрі үшін 100 мың сум. Түбән Камылы шеш үстірі тұрған қатнашма үшін шул қадар бейе түлеген. Әлігі адымға барыр үшін мені олдадылар дей, қазір қатын қыз. Мұның үшін қатта кредит таулан. Коллекторларының янауларынан қорқып, бұрышын енді түлеген. Шулайда Түбән Камылы әлігі компанияны сұтқа беріге жиына. Башқарылған ішке нәтиже сап келешекке планнар құрдылар. Бүгін Түбән Камыда Республика Крешін ұйышмасының көшме ұтырышы өтті. Шырада түрлі түбәклерден Крешін мәдәни этнографик жәмғияты уәкілләрі қатнашты. Республика Крешін ұйышмасының көшме ұтырышына келген қунақларының көбісі мұнда бірінші топқыр. Шуңа көрі шәхәр мэрі барысында халықлар дұстылығы, жұрты қаршында әшіліп келуші ұйышмалар білен таныштырып шықты. Бүгін бізді бік ұлы вақиға Республика Крешін жығымиятының көшме ұтырышы зұр қунақлар келді. Қазір мені Тамара Гесевина бізден қаршылы. Иван Михайлович Егоровна, Республика Крешін мәдениет жетекшісін, әлігіне сіз ішіттігіз Людмила Даниловна башқарма комитет жетекшісі шығарсады. Хәм біздің тағын бір ұлы қонағымыз, Республика дәулет Крешін фольклор ансамблінің директоры Артур Поляков. Біз бұл бірменшек ансамблі концерттарын енді бірнеше мәртебе соқланып қорадық шәһәрімізде, әр уақыт толы зал болды. Ұшырашуда көп кіне біршіған мәселелер көтерілді. Мәселен, Татарстан халықлар съездіна делегатлар сайланды, отчет жиылыштар белгіленді, хәм ұзған елда башқарылған ішке нәтиже ясалды. Бүгінгі шарадан әлбетте мына шушы жерліклерде болған крешін ұйышмалары білен бірлікте өзіміздің мәдениетімізді республика бойынша яқынырақ таныстыру ниетін біз көз алдында тұтамыз. Өзіміздің крешін қарындашларымызға өзіміздің мәдениетімізді жеткіру ниетінде біз шуңа көре мына шушы мүһим мәселелерді біз бүгін жиылышып, бірге жиылышып, мына шушы басшылықтарымыз білен бірге жиылышып қалитеріміз деген үмітте қолабыз. Мұндай зор тантананы біздің шәһәрде өткерілі ұшырақлы түгіл. Түбән Камы шәһәрі біздің ең күшлі ұйышмаларының, ең зор ұйышмаларының бірсі республикада. Оны жетекшісі де бик авторитетлі жетекші Тамара Алексеевна Багаудинова. Анасының біздің Нижний Камский Түбән Камы ұйышмасына биыл 25 жыл юбилей жылдарының. Шуңа көрі міне мында келіп, шушы өзіміздің мүһим мәселелерімізді шушында Нижний Камский активі білен де жиылышып, шушында орында уздырырға болдық. Илнар Нұрахметов, Ринат Харасов, НТР жаңалықтары. Роберт Юлдашев Түбән Камыда концерт қойды. Ол Башқұртстанның халық артисті, халықаралық конкурслар лауреаты. Оның Пелагей, Гарик Сукачев һәм Россияда танылған музыканттар белән бірлікте шығыш жасағаны бар. 2007 жылда Роберт Юлдашев Құрайшы ижади түркімін ұйыштыра. Біздің шәһәрге ол музыканттары белән келе. Концерт башланырға санаулы минутлар қала. Музыканттар тамашашы алдына шығарға әзірлене.
Тректарыбыз шул бер, Аллаһ тагаланнан ярдам һорайбыз. Аллаһ тагаланнан илаһи һөйү, нурын бирһен дип, һәм дә ошо Аллаһ тагаланнан һөйүмен кешеләргә үткәрүсе булып, на ошо кешеләрнең йөрәкләренә иман орлыгы итеп, халып уйнарга мөмкинлек бирһә, на шул иң зур бәхет. Тамашачы Курай моңнарына хызурланып отырганда сәхне артында «Гүзәл Дэнс» бию төркеме кызлары театрлаштырылган тамашага әзерләнә. Биючеләрнең милли киемнәре, озын толымнары күз яуын аларлык. Башкорт биюдәр күрһәтәбез безгә. Етыкы, яулык менән биюдәр. Шуннан ханкыда был бию менән бедәң кыт ТНТ проектында танцыла катнашты. Вот без был биюдәргә күрһәтәбез. Әйтергә кирәк, музыкантларның мондый составта Түбән Камага гастрольләре беренче тапкыр. Роберт Юлдашев 2006 елда Курайчы иҗади төркемен оештыра. Ансамбльнең чыгышларында домбра, кубыз кебек уен кораллары катнаша. Роберт Юлдашевның Пелагей, Гарик Сукачев һәм Россиядә танылган башка шәхесләр белән берлектә чыгыш ясаганы бар. Музыкантның курайчы төркеме узган ел ахырында Russian World Music илкүләм бәйгесендә тамашачылардан иң күп тавыш җыйган. Бүген аның иҗаты белән якыннан танышырга дип күпләр күрше шәһәрләрдән килгәннәр. Роберт Юлдашевты күптән телевизор каршыларында гына беләм инде. Менә бүген инде Яршанлы калаһыннан бөтен 40 ишенне 40 якка ташлап, эштән һуң туп-тура Нижнекамскийга юл тоттым иптәшләрем белән. Роберт Юлдашевтың Курайда уйнавы миңа бик охшай. Курай моңнарын ишетәсе килде. Ул кешеләре без Курай моңнарын моңна үскән кешеләр. Минем иптәшем бик ярата тоже Курай моңны. Менә буны ишеткәчтен, минем инде ул аның концертларын күреп, телевизордан күргәнем бар ие. Роберт Юлдашевның менә бүген инде чын үзен карыйсым килде. Без уларды тулкынланып көтеп тордык. Һәм менә бүген ошо концерттан һуң түңәрәк өстәл буласак, шул түңәрәк өстәлдә бергә утырып, уларның менә ничек шундай кимәлгә күтәрелеп, шундай бөтен ер йөдендә, ер шарында билтәлек шундай этногруппаны алып барулары турында кызыкынып, хоралар биреп, шулай әңгәмәләшергә безнең планда. Концерт Салик Сайдашев исемендәге музыка училищесендә үтте. Күптән түгел генә актлар залында ремонт төгәлләнгән иде. Заманча сәхнә бәйрәм рухын тагын да арттырды. Гөлия Нигматуллина, Рафаил Рәкыйпов, НТР яңалыклары. Татарстанның иң көчле спортчылары Түбән Камада очрашты. Шәһәрдә грек-рим көрәше буенча республика чемпионаты үтте. Ярышларда 100-гә якын спортчы катнашты. Көрәшчеләр 8 категория буенча көч сынашты. Ярыш спорт комплексында үтте. Соңгы елларда Нижнекамскийда кряш, ирекле кряш, классик кряш бик уйышкан тистәвисе, бик күп монда безнең әйбәт кряшчыларыбыз бар. Нижнекамскийда бик әйбәт тренерлар. Һәм без инде әйтер идем, менә киләчәктә менә Нижнекамск мәктәбе базасында үзебезнең Россия чемпионнары, Европа, дөнья чемпионнары әзерләргә тиеш инде. Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар татар дөньясы рубрикасында. Ижау татар хатын-кызлары калфак туйы уздырды. Җыенга ханымнар да калфаклардан, милли киемнәрдән килергә була. Очрашу калфак тегү остаханасы белән төгәлләнде. Чарага татар сыйныфларында укучылар, аларның әти-әниләре, әби-бабалары чакырылган була. Чираттагы милли чараларга ханымнар үз куллары белән теккән калфаклардан килергә сүз бирәләр. Татар язучысы Аяз Гыляевның «Ягіз бір дұға» романы венгер тілінде Венгрия дәулеті хамаларының ГУЛАГ фонды ярдәме белән дөнья күрде. 400-дән артық биттән тұрған китап тез арада 2 ай ішіндә тәржімә ителгән. 2 тәржімәші Андра Шапрони һәм Юдит китапны 2-гә бүліп тәржімә итіп, ішләрнің Арпад Галгоцыға жіберіп барған. 24 февральда Венгрияда китапның презентациясы болды. Презентацияға алып келген китаплар бик тез сатылып бітті. Мұның турында Алфавит идарәсі фонды һәм Әлифбә татар жәмғияты рәйсе Рита Хәсәнова деп әйтті.
Бүгінгі мен шулар, мен Гүлия Нигматуллина сіздің білен келесі шырашылара қадар сау болашам. Йоларығыз қайырлы өтсін. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 4 мартта Түбән Камада аязучан болытлы көн, кар явуы көтелә. Көндез температура 1 градус җылы булса, төнне -1 градуска кадәр суытачак. Атмосфера басымы тере көмеш баганасының 152 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%. Җил көньяктан секундына 7 метр тизлеккә кадәр.